Үкіметтің кеңейтілген отырысында берілген тағы бір тапсырма – индустриалдық дамудың келесі 5 жылдығының жоспары. Осыған орай бүгін Алматыда жұмыс штабының отырысы өтті. Оған премьер-министрдің орынбасары, индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев қатысты. Вице-премьер жұмыс тобымен бірге бірқатар өнеркәсіптік және инновациялық жобаларды аралап көрді. Индустрияландырудың екінші кезеңінің тұжырымдамасын әзірлеу кезінде бизнес қауымдастықтың ұсыныстарын ескеру қажет. Себебі құжат барлық мүдделі тараптардың пікірлерін ескере отырып даярланады. Бүгінгі отырыста вице-премьер Әсет Исекешев осы мәселеге баса назар аударды. Ал сарапшылар болса, ағымдағы жылдың соңына дейін қабылданатын тұжырымдама өзгерістерімен бөлісті. Үш тағы да кластерлер ашылатын болады. Ол ұлттық кластерлер, содан кейін өңірдің кластерлері болады, әр өңірдің несі, және тағы да инновациялық кластерлер Қазақстанда ашылады. Ал ең бастысы, екінші бес жылдықта қаржыландырылуы таңдалған басымдықтарға сәйкес таратылған негізгі салалық секторларға көбірек назар аударылады. Қаражаттың 80% басым бағыттағы секторға жұмсалады. Бірнеше топ бөлінді. Мұнай-газ және металлургия ұштағаны базалық болады. Екінші бағыт сауда-саттық құрылыс саласын қамтиды, яғни қоғамға жұмыс жасайды. Одан кейінгі шикізатты қайта өңдеу, машина жасау нарыққа қызмет етеді. Сонда макроэкономикалық даму нәтижелі болады, жасыл экономиканы да жетілдіреміз. Тұсқайта жұмыс тобы алдымен Логиком акционерлік қоғамының компьютерлік техника өндірісінде болып, жақында іске қосылған сүйек кристалды мониторларды жинау цехының жұмысымен танысты. Мұнан соң Әсет Исекешев Алатау инновациялық технологиялар паркіндегі инновациялық жобалармен айналысатын кәсіпорындар қызметімен танысты. Сол аумақтағы құрылыс алаңын аралады. Жазира Исаева, Ержан Жаңбырбаев, ұлттық арна.